Даудың басы даусы жоқтарды бірінші шығарып жібергендер. Талай кезеңді артқа тастап, намысты қолдан бермей жүрген Дидар Қамиев жобаға қатысты болжамын айтып, ағынан жарылды. Мұғалім, депутат, спортшылардың сайыстан бірінші шыққанын құптамаған Дидар енді өзінің жобадағы болашағын алаңдаулы. Жеңіске әнші мен актердің тандемінен құралған топтың бірі жетуі мүмкін дейді. Қуандық екеумізді деп, көп қозғалып та көрмеген адамбыз ғой, қойылым ойнақты көл. Біз бір жерін шатасып қойсақ та болды ғой, өзі сол жерден жанамызды. Ал кісілер суырып салып жаңағы, біз өлеңді қалай суырып салып жатырмыз, ол кісілер сондай қимыл қозғалыс ситуациядан оп оңай шығып кете алады. Бұрын эстрадный әнді айтып көрмеген, ол да уайым маған. Оған қоса жаңағы қимыл қозғалыспен көрініс қосылған кезде уайым көбейеді. Қойылымда бірдеңені қатестеп қойсаң, сол жерде даусым дірілдеп кеткенін мен өзіміз түсіріп алғанда байқап жатырмын. Дидардың жан айғайына Салтанат Бақаева да үн қосқанымен, оның жұбы Тұңғышбай Жаманқұлов ұйымдастырушылардың бәрін дұрыс ойластырғанына сенімді. Ән айтпайтындардың жинағанда да оның профессиясына байланысты емес, спортсмен болсын, басқа болсын, кішкене ән айтатын құлағын піл басып кеткен адамдар болу керек қой, оны солай таңдаған шығар деп ойлаймын. Сондықтан ол құраш енді даладан аласылған жоқ шығар. Еңілдап ән айтатын қазақтар көп, ол үшін үлкен мектептен өтудің қажеті жоқ. Бізде актерлар әншілік сабақты былай үстірт оқығанменен әнді профессионал айта алмаймыз, әшейін күлдіп адамдап жұрт айтатын ән сияқты айта береміз. Айтпақшы, профессионал емеспін дейтін жөні жоқ Тұңғышбай мырзаның. Салтанат оны Нұржан Керменбаевтан асыра мақтады. Нұржан екеуміз дуэт айтамыз ғой. Оның даусы енді тенор мен сопрано. Негізі тенор мен сопрано кішкене үйлесімділік табу қиындау. Осы орайда Тұңғышбайға мен дуэт айту маған ыңғайлырақ болып десе артық емес, өйткені Тұңғышбайғайдың даусы баритон. Баритон мен сопрано өте жақсы үйлесімін табады, өйткені баритон төмендегі регистрде айтса, дұрыс тональность, мысалы, таңдаса, сопрано өз жағы биігінде айтады. Сондықтан осы жобада мен өзімнің даусымның мүмкіндіктерін көрсетуге мүмкіндік пайда болды. Деп бар шындықты жая салған мен әріптесін ренжітіп алмаудың да амалын тез тапты Салтанат. Нұржанмен айтқан әндеріміз де бәрі өте орынды. Осы орайда өзімнің бауырымдай болып кеткен бірге жұмыс істейтін әріптесімді ренжітіп алмағым келмейді. Дидар Қамиев қауіптенген жұптардың қатарында Ақбота мен Қайраттың жұбы да барсында. Десе де олардың да қыл үстінде қалатын кездері жетерлік. Қауіпті аймаққа түсіп қалдық, одан аман есен шықтық. Ұшайын деп қалдық. Енді мен ойлаймын, Ақбота енді оның алдындағы үшінші маусымның жеңімпазы ғой Қазбек Қасыммен. Жалпы Ақботаның аурасы жақсы екен. Жеңіске жетелік келе жатыр. Жай. Басында біз менсінбейтін жұптар. Пытар-пытар етіп көп шығып кетті ғой. Енді қорқа бастап жатыр бізден. Өйткені, тағы да айтайын, біз өте дарынды, талантты, кәсіби деңгей биік жұппыз. Иә, басқалардың ішін күйдіріп Қайрат тағы бір мақтанды. Екі жұлдыздың сахна сыртындағы қызықтары нағыз интригаға айналып бара жатқан сынды. Қатысушылардың өздері де, сөздері де өзгеріп барады. Бұл камераға іліккен көңілге, ал кадр сыртындағы шығармашылық шиеленістердің шытырманынан біз әрине бейхабармыз.